әйел отбасы ұлттық байқауының облыстық кезең аяқталды. Аудан мен қаланы толық қамтыған байқау өз мәресіне жетті. Нұрмұхан Жандурин атындағы филармонияда лауреат иелерін марапаттау рәсімі өтті. Енді топтан озар шыққан бір отбасы республикалық байқауда өңір намысын қорғайды. Толығырақ тілшілер қатысын. Дәстүрлі байқау 2013 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Биыл 10 рет дәстүрлі түрде өткізілді. Сайысқа 69 адамнан өтініш келіп түскен, алайда тек 16 қатысушы ғана іріктелді. Мерейлі отбасы байқауының облыстық кезеңінде комиссия сайысқа түскен әр отбасының жетістіктеріне, отбасылық дәстүрлеріне, қалыптасқан отбасылық рухани адамгершілік құндылықтарына, ұрпақтарының жетістіктеріне, ата-аналарының үлгі тұтарлық марапаттарына мән береді. Ата-аналардың бала тәрбиелеудегі жауапкершілігін арттыру, отбасылық құндылықтарды кәмелетке толған балаларының еңбекке қабілетсіз және егде жастағы ата-аналарына қамқорлығын дәріптеу және кеңінен насихаттау. Аманжол Бермағанбетов пен Рита Қаражанованың отау құрғандарына 41 жыл, жанұяда 6 ұл мен 1 қыз тәрбиелеп өсірген отбасы бүгінде 19 немере мен 6 жиеннің қызығын көруде. 50 жылға жуық бір шаңырақ астында күн кешу отбасындағы сыйластық пен адалдықтың өзегінде дейді. Келер ұрпаққа ата-бабадан қалған салт-дәстүрді үйретуде үлкен маңыз бар деп есептеймін. Сондықтан осындай шаралар өтіп тұрса деген ізгі ниетіміз білдіреміз. Рахмет айтамыз, бізді елеп, шақырып, құрмет көрсетіп жатқанына бек рахмет айтамыз, ризашылығымызды білдіреміз. Үшінші орынмен Исатай ауданынан Тахаевтар отбасы, Құрманғазы өңірінен Беймурзаевтар отбасы марапатталды. Екінші орынды Индер ауданынан Құрманғалиевтер отбасы ұтып алды. Байқаудың басты жеңімпазы бірінші орын Атырау қаласынан Бекеновтер отбасынан бұйырды. Бұл отбасыда Бекенов Сағызбай бірнеше құрмет грамотасымен марапатталып, еңбек озаты және Лениннің 150 жылдығы төсбелгісіне ие болған. Жұбайы Бөлекбаева Алимамен 7 ұлды өсіріп тәрбиелеген. Алима апайда 3 дәрежелі ана даңқы төсбелгісінің иегері, сонымен қоса бірнеше құрмет грамотасымен марапатталған. Қазіргі уақытта 19 немере, 3 шөбере сүйіп отырған бақытты ата әже. Нұрлыгүл Ғалымжанқызы, Айбек Ғалымов, жаңалық қызметі.